Сәлем, достар, сіздермен Фредди Кизит және де мен бүгін Clash of Clans ойнайтын боламын. Біздің ратуша әдеттегідей өзімдікі десек те болады, қазір күте тұрыңыз. И типа жалғастырайық. Опа, мінекей. Болды десек те болады. И мына жақта дым болып жатқан жоқ. Анау мынау десек те болады. И достар, біздің көптен күткен Clash of Clans'тан летсплейіміз шықты десек те болады. Так. Опа, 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 опа. Балдар не тиіндер бар екен. Шатадан, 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 блок, шатадан. Балдар жоқ тиіндер еді, рахмет дейік. Казармаларымыз тез толғанда. Şimdi мына жақта чертский тиіндер отыр, боюсь олар. И все. Мыналар өзімен өзі қуып жүреді. Мынау не істеп тұр өзімен өзі? Жындалыстар ұқсап. Так, все. И бастамай тұрып атакаға көшейік. Так. И опа, мынау аз ғой ақшасы вообще слишком аз. Мынау вообще адам жоламайды мынаған. Сен адам түрін көрсе құсатын жер ғой негізі. Негізі нормально дамыған, просто не жоқ, ақша жоқ. Сенің бетіңе айтайын, сен вообще сөйтіп қуып жатсаң деп отыр ғой. Так, қума деймін. Дәмсін, и бізге бір ашық еще ақшасы бір 200 мың, 300 мыңның үстінде болса, маған керемет болатын еді. Так. Достар, бізде 50 подпискам болса, менде конкурс болады деймін, яғни. Конкурс. Конкурста керемет приздар бар менде. Бұны алдын ала мен сайлап қойғам. Епа. Мына жерге атака салсаң бар ғой, 2 секундта таясың ғой. Дым алмай. Правда, атака салып не керек? Дым тиын жоқ. Так, и мынау ақшасы өтес. Мынанікі, так, көшедеміз. Достар, ұзақ сияқты ғой. Кәдімгі паузаға отырайын, сондан кейін жалғастырамыз. Еба, достар, мен мынаны бүйтіп басып қалып паузаға қойып қалған бойда осындай жер шықты ғой. 700 мың да 700 мың, еба. Бұны еще Рашерскийден қараңыздар, достар. Қазір міне, мына жаққа, мына жаққа король жіберіп қырдырып тастаймын, сосын міне мына жерден жыпырамыз бәрін. Типа поехали дейік. И басамыз, кеттік. Мынаны бүйтіп жырып алайық, жыртып, жыртып, жыртып. Давай, молодец. И біз міне мынаған бүйтіп жіберейік. Ох ты, бас давай. И сосын бізде мынада не бар? Бізде мынада луктар бар екен, келейін. Мә, мә, толған гик, лук, гик, лук. Так, бір жерде басамыз бәрін. И мынаны бүйтіп кішкене хпсын азайтып алайық. Мына хпсын қосып жіберіп кәдімгідей басу керек сияқты ғой, типа. Так. Так, қазір күте тұрыңыздар. Типа, достар, мінекей біз бір жұлдыз алдық хотя бы. Хотя бы бір жұлдыз алдық. И нормально тиын алып қалған. Давайте бас. Молодец. Мен аңғар 2000 бірдеңе эликсир тұр еді. Қырықтан бар. Опа, керемет барып шықты просто. Бұған бір жақсы немен келу керек еді. Еще нормально секет. Так, кім басталды бізде? Кім басталды? И мынадан 10 драконымызды бүйтіп жіберейік. Сосын бірдеңе дамыту керек сияқты еді. Так, мынаған 18 сағат қалыпты, нормально болып қалыпты. Не істейміз ал енді? Енді біз бірдеңе дамытып жіберу керек те. Осыған дамытуға ақша керек. Мен 2 миллион жинап, мынаны да дамытайын. Содан кейін пекка. Содан кейін тағы пекка, содан кейін мынау, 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 содан кейін мынау. Типа өстіп бәрін дамытып тұрамын ғой. И бұған шейін маған әлі уақыт бар. Бұған бір жыл өтеді ғой мынаның бәрін дамытуға. Еба. Мына не сұрап отыр? Пригласить. Ой. Кім бар? Кім бар? Ой. Уже бір адам зойыпты, кім бар деген. Кім бар? И все. Мынаған менде дым болмайды екен. Кім бар дейді. Кім бар? Кім бар? Андиттар. Дима. Вот он Жина, Дима, Жина, Жина. Шығар жейді қазір. Жина дейді ғой, Жина, Жина. Айтады Жина, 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 Жина. Міне Жина Каравайнов дейді. Допика қыз ғой, допика. Енді другтар, қандай другтар мен, ойбай. Удалить друга. Иде мен другтарымды алуға керек болатын сияқты. Маған Адай Косай дейтін бала керек. Адай Косай керек, сосын болған профиль и добавить друга и все. И маған керек тағы маған великий казах главаны тағайындау керек, сосын бұл глава вообще маңызды. Так, сосын точно главаныкі 191 ғой, екінші 204 нормально. Және де достар, арнаға жазыламыз, қош сау болыңыздар.